Әлемде шамамен 70-80 миллионға жуық егіз бар екен. Олардың басым бөлігі Қытай, Жапония, Африка елдерінде тұрады. Жалпы егіздердің жаратылысы тылсым құбылыстарға тола. Тағдыры мен мінез құлқына қатысты ерекшеліктерде жиі айтамыз. Ал егізді көтеріп, дүниеге келу әйел үшін қаншалықты ауыр екенін білеміз бе? Егіз көтеріп жүрген әйелдерге оңай емес, үнемі дәрігердің бақылауында болуы керек. Себебі олардың қан қысымы жоғары болады, денесін ісік шалуы мүмкін. Созылмалы аурулары да асқынады, сондықтан біз оларға ерекше көңіл бөлеміз. Іштегі егіз баланың салмағы қалыпты жағдайдағы бір баланың салмағынан әлдеқайда артық болады. Яғни бұл әйелдің бүйрек қызметіне салмақ түсіреді. Егізге жүкті әйелдер ағзасындағы кальцийдің де көп мөлшерін жоғалтады. Ең ауыры босану уақыты ұзаққа созылады. Сондықтан болу керек, мұндай әйелдердің көпшілігі кесір тіліне тап болады екен. Біз көп жағдайда аналардың сәбиін өз күшімен дүниеге әкелуіне көмек жасаймыз. Бірақ кейде туу үстінде көп деген ауыр жағдайлар болатынын да жасыра алмаймын. Дегенмен әйелдердің 50%-ға жуығы егіз баланы өздері босанады. Әдеттегі жүктілік 39-40 аптаға созылса, егіздерде 36 аптаға дейін ғана барады. Дегенмен бұл жағдай баланың денсаулығына теріс әсер ете қоймайды, дейді дәрігерлер. Олардың денсаулығы туралы айтатын болсақ, егер әйелдің уақыты жетіп босанатын болса, баланың денсаулығында ақау болмайды. Мәселен, шала туған бір сәби кейде 3 немесе 3-200 келі болса, өз уақытында дүниеге келген егіздердің салмағы одан біраз аздау болады. Яғни 2-500-2-800 келі. Бұл да жақсы. Ең ауыры әрине уақытынан тым ерте дүниеге келу. Егіздер ана құрсағында жатып, бір ғана балаға тиесілі оттегімен қоректік заттарды бөліседі. Бірінің әлсіз, екіншісінің шымырлау болуы да осыған байланысты. Қайсысы алғашқы болып дүние есігін ашады деген сұраққа салмағы ауырлау деген болжам айтылып жүр. Бірақ бұл дұрыс емес, дейді дәрігерлер. Ол нәрестенің ана жатырында қалай орналасуына байланысты. Айтпақшы, бір рет егіз тапқан әйел, екінші ретте егіз бала тууға мүмкіндік зор. Бүгінде елімізде олардың 40%-ы эко әдісімен дүниеге келеді. Ал қалыпты жағдайда бұл көрсеткіш 4-5%-ды ғана құрайды екен.